Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Жүзімбек Бақытбек. Мен бүгін Androidқа арналған Battlefield'ты көрсетейін деп отырмын. Battlefield дегенде Battlefield'тің өзі емес, бірақ Battlefield'тен айнымайтын ойын World War Heroes. Ең күшті ойын Androidқа арналған. Мен әзір 7-ші уровеньдемін, көріп тұрсыздар. Ал бұл ойынды таныстырып өтсем, так, кірген кезде обучениеден өтесіздер, сосын снаряжениеге кіреміз. Мұнда анау мынау нелерді көрсетеді. Оружиеларды мына мен ППШ, егер кім білет, білген адам ППШ-ны бір сағатқа алдым. Егер ұтып алсаңыздар, онда жақсы. Кейсы бар. Кейсы деп міне қорапша дейін қазақша или басқаша. Былай ашуға болады. Ящик уличенный. В общем, уақытқа қарай ашасыздар, ашылады. Ақшам 337. Көріп тұрғандарыңыздай. Сосын бұл жерде режим бар. Ой, ё-моё. Ол кейін осы ойыннан кейін көрсетейін. Әзір сразу ойынға кірейік. Командный бой. Бұл командный бойда екі адам, екі команда соғысады, в общем. Әдеттегідей Battlefield'та да сондай режим бар. Егер кім білет. Ал, кірді. Айтқандай, достар, бұның тартылу 300 мегабайт тегін Play Marketте. Бәрі алынады. Міне қараңыздар, қандай күшті. И мені сразу атып жатыр. Не деген күшті. Так, мұнда жан алып алуға болады. Так, мен ана жаққа граната лақтырайын. Охо, тиді. Тағы да. О, өлтірді, көрдіңіздер ғой. Екі граната сүйерден адам атуға болады. Уже бір адамды өлтірдім, бірінші очередь па? Охо, бесте төрт. Бұл жерде ешкім жоқ, мына атып тастадым. Так, мына бұрышта тұр ма екен? Бұл жерде де жоқ. Так, қайда кетуі мүмкін? Мына іште жоқ па? О, ар жақта екен. Қазір барамыз. Так, мына біздің адам. Міне қараңыздар, қандай графика десеңіздерші, достар. Так, бұл да біздің адам. Ай, мені атып тастады. Бәрі ар жақта екен ғой. Өте күшті ойын, ойнаңыздар, достар. Өте керемет. Вообще сөз жоқ айтуға. Чат бар общий. Сосын бұнда отыруға болады. Қазір бой бастайық. Міне отырасың, тұрасың. А, отыр, отыр. Блин. Ой, қалай баруға болады? Жан алайық. Жан алуды сатып алуға болады, өте арзан тұрады. Так, в общем, мынада снайпер. Аха, снайпер винтовка екен, снайпер емес. Почти снайпер винтовка бір ағайынды ғой екеуі. Так, өте керемет. Блин, сөз жоқ айтуға. Мына жақтан уже атып тастапты. Ойбай, анау бағана артта екен ғой. Түсінбей қалыппын ғой. Оның пайда болды ғой. Ой, бұл басқа. Вообще түсініксіз. Так, мына екінші этажда көрейік, или мына жерде. Ал, шыға ма екен, шықпай ма екен. Так, олардың базалары, в общем, ол жақта, бірақ біз бұны жаулап алдық, по-моему. Так, ал біз мына жақпен барайық. Опа, төбеден не шықты? Блин, кім ол? Мына жақта біреу атып тұр ғой, ё-моё. Ол біздің адам ғой. Жоқ, біздікі емес екен. Давай, мына Расул деген атады, гарантия берейін. Режим мынау мені атты ғой. Бірақ бұл біздің адам қуады екен ғой, в общем. Так, ол ор жақта жүр. Міне, былай ауыстыруға болады. Күрек алып алдым. Күрек бар менде. Менде задание бар, сосын міне, мына жаққа шықсаңыз. Ойбай, не ол? А! Мына ұрып тастайық. Давай, ұр. В общем, сіздерге көрсетемін деп өліп қалды. Міне, убить ножом нөлде, біреуін орындаған жоқпын. Бір күндік заданиялар. ППШ деген нормальный оружие екен негізі, бар. Так, мына жерде мәс, өлші. Вообще гранатамен өлтіріп тастадым. О, екі адам өлтірдім. Молодец, красавчик. Так, 16-та 14. Ай, былай көздеуге болады. Көздегенде вообще реалистичный болады. Вот, о, мен оны өлтірдім, ол мені өлтірді. Солай оқ сәл ерте барады. Ой, иә, ерте барады. Сол да бір жақсы негізі. Так, басқа кеттік. О, мына жақта. Опа, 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 опа. Давай, басын атуға. О, мен аттым ба десем, мен емес, мынау мен пайдаланып. Болды, біз жеңдік, достар. Өте керемет ойын болды. Қазір мен сіздерге режимдарды көрсетемін, қандай қандай режим бар. Так, по-моему, осымен видео аяқтаймын. Қазір режим көрсеткеннен кейін. Екі гранат, победа! Гранатамен екі адам өлтірдім. Егер көп гранатамен өлтірсеңіздер, опыт көп береді. Ал шығайық біз ойыннан. Задание орындаңыздар, әртүрлі нелер береді, егер ойнасаңыздар, қорапшалар. Және мен алдағы уақытта осыған түсіретін боламын видео, көп түсіремін. Әлі мен жетінші орындамын, 10-шы уровеньге дейін барамын. А, міне, режим көрсетейін. Міне, командный бой, смертельный бой, әркім өз өзіне. Спецоперацияда мынау командный бой, екеуі айырмашылығы жоқ, білмеймін неге екенін. Хардкор деген бар, 10-шы уровеньде береді. Осыған жету маған арман. Сосын стрим болып жатқанда своя игра деген бар. Бұл жерде, в общем, ашамыз, карта создать етемін, бәріміз ойнаймыз. Егер тартсаңыздар, ВК да жазыңыздар. ВК ссылка астында және осы ойын ссылкасы астында тұрады. Взлом іздемей ақ қойсаңыздар, бұл ойынға взлом жоқ бәрібір. Ал сіздермен болған мен, Жүзімбек Бақытбек. Келесі кездескенше сау болыңыздар.